Шұғыл жаңалық, шұғыл жаңалық. Біздің Бермуды қаласында ұрлықшы пайда болыпты. Ол адамдарды өлтіріп, олардың құнды заттарын алып кетуде. Иә, мисс, мен сізді түсіндім. Біз ол ұрлықшыны алып, немесе түрмеге қамаймыз, немесе оның жазасын тарттыратын боламыз. Сіз тек қана бізді күтіңіз. Біз талай ұрлықшыны ұстадық емес пе? Тапсырманы орындайтын боламыз. Осылайша Бермуды қаласының офицерлері бұл ұрыны ұстап, қолға түсіреміз деп отыр. Ал ендеше келесі жаңалығымызды кішкене рекламадан кейін бастайтын боламыз. Up, always hated school. She never had any friends, nobody thought she was cool. She always walked the halls looking down at the ground. She didn't want to be noticed cause no one wanted her around. She was bullied every day for no reason at all. Everybody called her names and pushed her down. They loved to see her fall. She tried to tell a teacher, but they Ей, never ей, listened at ей, all. ей, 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 кім бұл жерде жүрген? Кім? Қане, қайдасың сен? But never told her mom and dad cause they were always too busy arguing about this and that. Э, So she went up менде to the room, locked the патрондардың door, таусылған сияқты. Ертең қару-жарақ магазиніне барып көрейін. Келесі жаңалықтар. Иә, біздің офицерлеріміз оларды әлі де ұстай алмапты. Бірақ олар дәл бүгінгі күні оларды бірден ұстаймыз деген өте күшті жоспарлары бар дейді. Иә, біз бүгін түнгі оларды іздейміз. Олардың шабуыл жасайтыны түнде емес пе? Біз оны обязательно ұстайтын боламын. Әрең жеттім ау. Қандай алыс жерде орналасқан. Ең бастысы мені танып қоймаса екен. Саламатсыз ба? Маған 2 оқтық мылтыққа патрон керек еді. Хах, оны қолданатын адамдар да бар екен ғой. Міне осы ма? Иә, иә, осы. Маған артық сөздің керегі жоқ. Осыдан кейін менің артымнан адам келе жатса айтыңыз. Мен тезірек тығылып үлгерейін. Мен сізге сенемін. Мені олардан жасырып қалыңыз. Және мен саған өте көп қаражат ақша беретін боламын. Мен саған сенемін. Не таңдасам болады маған? Мен осы жерде қаншалықты оқ сатып отыра беремін, а? Одан да маған бірден қолма-қол өте көп қаражат алып, бір демалуға кетейін. Әйтсе мына жерде тұрып та шаршадым. Иә, мен келістім. Сізді жасырсам жасырып қалайын. Тс, олар келатыр, талып қалыңыз. Саламатсыз ба, саламатсыз ба? Осы жерден бір баланы көрген жоқсыз ба? Бір ұрлықшыны, яғни ол осы жерге келуі мүмкін деп ойлаймын. Жоқ, жоқ, бұл жерге ешкім келген жоқ. Жарайды, онда маған автоматқа оқтарыңызды беріңізші. Біздің бөлімшеде өте көп оғымыз болған еді, олардың бәрі таусылып қалды. Қане, маған беріңіз. No matter what you're going through, suicide is never the answer. And Dad, it's honestly not fair that your kids have to live with being afraid of what they can and can't say to you. I understand that you're going through some stuff right now, but you got to realize that one of my biggest fears is waking up to finding Ал out енді you сенің де actually кезегің killed келді. yourself. Неге? Не себепті? Мен сізге көмектестім ғой. Қане, маған ақшаның бәрін маған бер. Тез, тез бер. Әйтпесе сен өмірмен қош айтысасың. Өтініш, мені өлтірмеңізші. Менің отбасым бар, бала шағам бар. Мен бұл жұмыстан шаршадым. Маған ақша керек. Өтінемін. Жоқ, айттым бітті. Сен маған ақшаны бермейтін болсаң, мен сені өлтіремін дедім. Ал ендеше өмірмен қош айтыс. Эх, менің сөзімді тыңдай салу керек еді. Ах, жарайды. Автоматқа оғымды жинап алдым. Ал ендеше кете берумен де болады. Қош бол, Бермуда қаласы. Ал ұрынды таба алдыңдар ма? Бүгін табамыз деп бәріне серт берген едік. Таба алдыңдар ма? Қане, айтыңдар маған. Жоқ, мырза, оны әлі де таба алған жоқпыз. Бірақ та бізге бір куәгер түсті. Ол мен ол ұрыны ұстауға көмектесемін дейді. Ол оның досы немесе жақын адамы болып келуі керек. Қане, онда оны маған көрсетіңдер. Міне, мырза, осы бала. Осы бала куәгермін деп отыр. Бірақ біз оның сөзіне қатты сене де қойған жоқпыз. Тоқтатыңдар оны. Ұруды тоқтатыңдар деймін мен сендерге. Иә, мен оның досымын. Иә, біз екеуміз де ұры болдық, бірақ ол тым шеттен шығып кетті. Және мен оны сіздерге ұстап бермекшімін. Ұрлық ол жақсы істерге апармайды. Мен соның барлығына көрсеткім келеді. Ей, дос! Ей! Мында кел, мында! Мында кел! Иә, айта бер. Неге шақырдың мені? Иә, екеуміз көптен болды ұрлық жасамадық. Сені табу да қиындау болып кетті. Неге екеуміз бөлініп кеттік, а? Қане, ұры, қолыңды көтер. Сені ұсталдың. Не, сені бізді ұстай алмайды деп ойладың ба? Қане, көтер қолыңды. Ал балдар, осымен біздің киномыз да аяқталды. Иә, ешқандай жаман нәрсе барлығында соңында жақсы істермен аяқталады. Жаман ұтылады, жақсылық ұтады. Ешқандай жамандық бұл әлемде мәңгі қала алмайды. Бұл ұрлықшы милицияларға ұсталып, өз қылмысын сол жақта өтейтін болады. Ал ендеше, балдар, киномыз аяқталды. Видеола, то есть киномыз ұнаса, лайктарына басып, каналға тіркеліп кетіңдер. Ал ендеше, кино ұнаса, лайк, подписка, коммент. Давайте онда. A grown man in his 50s working every